Сәлеметсіздерме, қазақ тілін үйренуге жиналған құрметті қауым, қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Отандастар қоғамдық қоры және зерделі ақыл-ой дамыту орталығының ұйымдастыруымен ұсынылып отырған қазақ тілі сабағын бастауға рұқсат етіңіздер. Алдымен сіздерді келіп жеткен әр үйдің төрінен орын алатын әз Наурыз, Наурыз мейрамымен сіздерді құттықтағым келіп отыр. Әр шаңыраққа денсаулық, молшылық, табыс, шаттық, ырыс, береке тілеймін. Жұртымыз аман болсын. Енді сабағымызды бастауға рұқсат етіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстанның ауа райы. Жазып алыңыздар. Қолдарыңызға қалам дәптерлеріңізді алып, бүгінгі тақырыпты жазып алыңыздар. Бүгін біз сіздермен кімнің, ненің деген сұраққа жауап беретін септік тақырыбын өтетін боламыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ілік септігі. Ілік септігі қалай жасалады? Алдарыңызда міне жалғаулар беріліп отыр. Ның, нің, дың, дің, тың, тың жалғаулары арқылы жасалады. Кімнің деген сұрақ адамға байланысты қойылады. Ненің сұрағы белгілі бір затқа байланысты қойылатын сұрақ болып табылады. Экранда берілген сөздерді, жалғауларды жазып алыңыздар. Енді жалғаудың әрқайсына тоқталып өтейік. Дауысты дыбыстардан кейін үнді, ән, әң, әм, дауыссыз дыбыстарынан кейін ның және нің жалғаулары жалғанады. Мысалы, адамның, әннің. Келесі. Ұяң, з дауыссыз дыбысынан кейін және үнді, л, р, у, қысқа и дауыссыз дыбыстарынан кейін дың және дың жалғаулары жалғанады. Мысалы, қолдың, үйдің. Келесі ережеге назар аударыңыздар. П, Ф, К, Қ, Т, Ш, С. Қатаң дауыссыз дыбыстарынан кейін тың және тың жалғаулары жалғанады. Мысалы, сабақтың, есептің. Берілген ережені сонымен бірге ережеге байланысты мысалдарды жазып алыңыздар. Енді экранға назар аударыңыздар. Дауысты дыбыстардан кейін және ән, әң, ым дыбыста, дауыссыз дыбыстарынан кейін. Мысалы, адам сөзі міне ым дауыссыз,
үнді дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Жуан сөз, сондықтан жуанның жалғауы жалғанады. Ән сөзі н дауыссыз, үнді дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Жіңішке сөз, жіңішке жалғауы жалғанады. Келесі. Л үнді дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Жуан сөз, жуан жалғауы жалғанады. Дың. Үй сөзі и қысқа и дауыссыз дыбысына аяқталып отыр. Дың жалғауы жалғанады. Неге? Өткені үй сөзі жіңішке сөз болып табылады. Келесі. Қатаң дауыссыз дыбыстардан кейін, ал бұл жердегі қатаң дауыссыз дыбыс сабақ дегендегі қ, есеп сөзіндегі п дауыссыз дыбыстары. Осы сөздерден кейін, осы дауыссыз дыбыстардан кейін тың және тың жалғаулары жалғанады. Тың жалғауы жуан сөзден кейін жалғанады. Тың жалғауы жіңішке сөзден кейін жалғанады. Экранда берілген ережені жазып алыңыздар. Осы ережеге сүйеніп, бүгінгі сабағымызды өтетін боламыз. Келесі мысалдарға назар аударыңыздар. Міне, сіздердің алдарыңызда жалғаулар берілді. Осы жалғауларды жаңағы ережеге сәйкес сөздерге жалғап айтуымыз қажет. Амина Мұқажанова, Омск қаласының тыңдарманы. Сіз жауап беріңізші. Нұржан сөзінен кейін қандай жалғау жалғаймыз? Аделия. Нұржан кітабы. Жалғау. Қайсы жалғауды жалғаймыз? Нұң жалғауын жалғаймыз. Дұрыс айтасыз. Берілген сөздерді, берілген сөйлемдерді жазып алыңыздар. Нұржанның. Келесі. Әлия. Ақбұлақ. Бәйтерек. Оренбург. Бәйтерек. Оренбург қаласының тыңдарманы. Келесі сұраққа жауап беріңізші. Келесі сөзге жалғау жалғап айтыңызшы. Иә, тыңдап тұрмын сізді. Жақсы. Балмекен, сәлеметсіз бе? Балмекен. Өлеңнің авторы. Дұрыс айтасыз, өлеңнің авторы. Келесі. Ерол Мырза, сәлеметсіз бе? Сәлем. Айдың жарығы. Айдың жарығы. Дұрыс айтасыз. Келесі. Гүлдің ыдысы. Гүлдің ыдысы. Гүлдің. Дің жалғауы, иә. Келесі. Ер толқын,
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Ағаштың жапырағы. Ағаштың жапырағы. Және көліктің есігі. Экранда берілген сөздерді сөз тіркесін жазып алыңыздар. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Келесі берілген сөздер және жалғаулар. Тура осындай тапсырма. Келесі тапсырманы орындайтын Элнур. Элнур, сәлеметсіз бе? Кенженова Самира. Олжастың сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Олжастың бөлмесі. Олжастың бөлмесі. Дұрыс айтасыз. Келесі. Мұрат Нұрлан. Микрофоныңызды өшіріп қойсаңыз болады. Самира. Мұрат Нұрлан. Теміртасова Даяна, Омск қаласының тыңдарманы. Оқушы. Қандай жалғау жалғаймыз? Оқушының қаламы. Оқушының қаламы. Келесі. Тимур. Тимур Умаров. Өлеңнің авторы. Дұрыс. Өлеңнің авторы. Бейбіт адамның аты, адамның есімі. Бейбіттің анасы. Келесі. Ораздың әкесі және үйдің есігі. Жақсы. Микрофондарыңызды өшіріп қойсаңыздар болады. Берілген сөздерді жазып алыңыздар.
Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Бұл жерде де жалғауларды көп нүктенің орнына қойып жазуымыз керек. Сіздерге бірнеше сөйлем берілді. Осы сөйлемнің ішіндегі сөздерге жалғауларды, міне төменде берілген жалғауларды жалғап айтуымыз қажет. Адина Оразгулова. Адина Оразгулова. Абайдың өлеңдері тамаша. Иә, Абайдың болады. Келесі Карина Атымтаева, сәлеметсіз бе? Алматының ауа райы құбылмалы. Дұрыс. Келесі Маржан Ақбұлақ, Самара. Айнұрдың мінезі жақсы. Дың жалғауын жалғаймыз. Және жатақхананың бөлмелері кең екен. Экранға назар аударыңыздар. Ережені есімізге түсірейікші. И, қысқа и дауыссыз дыбысынан кейін дың жалғауы жалғанады. Өткені бұл сөз жуан сөз, сондықтан дың жалғауы жалғанып отыр, иә? Дауысты дыбыстан кейін, міне, дауысты дыбыстан кейін және жуан сөзден кейін ның жалғауы жалғанып отыр. Айнұрдың Р үнді дауыссыз дыбысынан кейін жуан сөзден кейін дың жалғауы жалғанып отыр. Жатақхананың а дауысты дыбысынан кейін сонымен бірге бұл сөз жуан болғандықтан ның жалғауы жалғанады. Бәйтерек. Бәйтерек. Оренбург қаласының тыңдарманы, микрофондарыңызды өшіріп қоюларыңызды өтінемін. Экрандағы берілген сөйлемді жазып болсақ, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Берілген жалғауларды көпше мағынада жалғауымыз керек. Біз сіздермен көптік жалғауын өттік. Есімізге түсірейікші. Көптік жалғаулары. Көптік жалғауларын есімізге түсірейікші. Ерол Мырза, көптік жалғауларын айтыңызшы. Лар. Тар, тер. Және тар, тер. Лар, лев, бар, тер. Жақсы. Ерол Мырза, жақсы. Микрофоныңызды өшіріп қойсаңыз болады. Көптік жалғау лар, лер, дар, дер, және тар, тер. Ең алдымен бұл сөзге көптік жалғауын жалғаймыз. Көптік жалғауын жалғағаннан кейін бар, келесі жалғауларды жалғаймыз. Маржан, сәлеметсіз бе? Бала. Дұрыс айтасыз. Балалардың бөлмесі. Жақсы, микрофоныңызды өшіріп қойсаңыз болады. Болады.
Балалардың бөлмесі. Дың жалғауын апарамыз. Келесім. Самира. Сәлеметсіз бе? Самира Басарова. Самира Басарова, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, оқушылар? Дұрыс жалғаған жоқсыз. Оқушыларының болмайды. Ережені есімізге түсіреміз. Қалай жалғаймыз? Лары, дауыссыз дыбысынан кейін үнді. Қандай жалғау жалғанады? Оқушылардың дың жалғауы жалғанады. Ережені ережеге мұқият қараңыздар. Келесі. Амина Мұқажанова. Біздің үйіміз. Үйіміз болады, иә? Біздің үйіміз. Келесі. Саят. Сендердің қаламдары. Дұрыс, жақсы. Микрофоныңды өшіріп қойсам болады. Аделия Мұқажанова. Сіздердің суреттеріңіз. Жақсы. Жазып алыңыздар. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Жаңа сөздер жазып алыңыздар. Ауа райы, суық, жылы, ыстық және салқын. Осы сөздерді жылдың төрт мезгілінің қайсына байланысты айтамыз? Суық деп міне суретте беріліп отыр. Қай кезде айтамыз? Қай кезеңде айтамыз? Қыста. Қыс мезгіліне айтамыз суық деп. Салқын деп қай мезгілге байланысты айтамыз? Көктемде. Көктем және күз мезгілінде өте салқын болады, иә? Ал жылы және ыстық болады қай мезгілде? Жаз мезгілінде болады, иә? Иә. Жақсы. Келесі тапсырма жұмысын орындайық. Қазақстан қалаларының ауа райы қандай? Сіздерге жалғаулар берілді. Міне төменде жалғаулар тұр. Осы жалғауларды мына көп нүктенің қасына барып апарып қоюымыз керек. Ал бұл жерде көбінесе қалалардың аттары берілген. Сонымен бірге қараңыздар. Көк түспен берілген ол суықты білдіреді, е? Минус 10 градус. Назар аударыңыздар. Қызыл түспен берілген ыстықты білдіреді. Қоңыр түспен берілген жылыны білдіреді.
Және көк түспен берілген ауа райының суықтығын білдіреді. Суық ауа райы екендігін білдіріп отыр. Сонымен тапсырманы бастап орындайды Самира Басарова. Маржан Ақбұлақ Самара. Өскеменнің ауа райы суық. Қанша оқыңыз мына жерде? Минус қанша градус? Сөйлемді толығымен оқыңызшы. Өскеменнің ауа райы суық. Минус? Минус 10 градус. Минус 10 градус. Жақсы. Келесі. Самира Басарова. Семейдің ауа райы суық, иә? Қанша? Минус 5 градус. Минус 5 градус. Келесі. Келесі Карина Оразгулова. Кешіріңіз, Адина Оразгулова. Адина Оразгулова. Шымкенттің ауа райы ыстық. Иә. Ыстық плюс қанша? 30 градус, иә? Аяғына дейін оқимыз сөйлемімізді. Теміртасова Даяна, Омск қаласының тыңдарманы. Келесі сөйлем. Тараздың ауа райы ыстық. Қанша? Оқыңыз. Жиырма бес градус, иә, жоғары. Жақсы. Келесі. Мұрат Нұрлан. Ер толқын. Атыраудың ауа райы салқын, 5 градус. Плюс 5 градус. Салқын ба? Жылы. Суық, жылы. Жылы. Өзге салқын. Мүмкін. Келесі, Ерол Мырза. Біз суыққа үйренген халықпыз ғой. Көкшетаудың ауа райы суық. Минус 20 градус. Жақсы. Алия Ақбұлақ Самара. Жезқазған ауа райы жылы, плюс 8 градус. Жақсы. Айы, айы, әлеміз. Ауа райы. Есті ма айы? Есті ма айы? Айы Ақбұлақ, иә? Жақсы. Жақсы. Келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Жазып алыңыздар жаңадан берілген сөздер. Батыс, солтүстік, шығыс, оңтүстік, орталық аймақтар. Яғни Қазақстанның солтүстік, орталық, шығыс, батыс, оңтүстік аймақтары.
Берілген жаңа сөздерді жазып болсақ, тапсырма жұмысына назар аударыңыздар. Сіздерге сөйлемдер берілді, осы сөйлемдерге жалғауларды жалғап айтуымыз қажет. Амина Мукажанова. Қазақстан аймақтарының ауарайы қандай екен? Қазақстанның оңтүстік аймағы қандай жалғау жалғаймыз? Саят Казакенов. Біз қандай жалғауларды өттік біз бүгін? Нің-нің, дың-дың, тың-тың жалғауларын өттік. Осы жалғауларды мына жерге көп нүктенің орнына қоямыз. Қазақстанның оңтүстік аймағының ауарайы ыстық. Саят, оқыңызшы берілген сөйлемді. Қазақстанның оңтүстік аймағының ауарайы ыстық. Иә. Yeah. Ыстық. Келесі. Айя Ақбұлақ. Келесі сөйлем берілді. Солтүстіктің ауарайы суық. Дұрыс, жақсы. Келесі. Байтерек, Оренбург. Келесі сөйлемді оқыңыз. Саят, микрофоныңызды өшіріп қойсаңыз болады. Шығыстың ауа райы жылы. Дұрыс. Жақсы. Микрофоныңызды өшіріп қойыңыз. Келесі. Элнур. Элнур. Ерол Мырза. Батыстың ауа райы салқын. Батыстың ауа райы салқын. Жақсы. Ертолқын Мырза. Орталық. Bir dakika. Mikrofon kırdı. Ortalıktın avarayı salkın. Ortalıktın avarayı salkın. Jinişke okumayımız. Juan okuladı ya. Ortalıktın deyip okuladı. Avarayı salkın. Jaksı. Berilgen sölümderdi jazbağınızdır. Экранға назар аударыңыздар, ережені есімізге түсірейік. Дауысты дыбыстан кейін және үнді ән дауысыз дыбысынан кейін жуан сөзден кейін ның жалғауы жалғанады. Және осы жерде қатаң дауысыз дыбыс, солтүстік к қатаң дауысызына аяқталып отыр, шығыс с, батыс с дауысыз дыбысына, орталық қ дауысыз дыбысына аяқталып отыр. Солтүстік дегеннен кейін тың жалғауы жалғанады жіңішке, өйткені солтүстік сөзі жіңішке сөз. Тың жалғауы шығыс, батыс, орталық сөздерінен кейін жалғанады.
Экранда берілген сөздерді жазып болдыңыздар ма?